Елордамыздағы әріптестерімізге алғысымызды білдіре отырып, біз Таң Шолпан бағдарламасын Алматы қаласынан ары қарай жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, бүгін біз ақын, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жүрсін Ерман ағамыздың үйіне арнайы ат басын бұрып келдік. Жүрсін аға, ассалаумағалейкум. Әлейкүмсәлам. Қош келдіңіз. Жүрсін аға, біраз сырқаттанып, ел жұртыңызды, тілеулес ағайынды алаңдатып қойдыңыз ғой. Біраз ем-дом алғаныңызды білеміз. Қазіргі қал жағдайыңыз қалай болып жатыр аға? Ем-домды мен көп алдым. Бірақ нәтиже шықпай жатыр. Қант диабеті деген бәлеге орнығып қалдым да, бір жылдан асып кетті. Осы Алматыда, Астанада көп емделдім. Швейцарияға барып емделдім. Бірақ нақты нәтиже болмай тұр. Қолда барда алтынның қадірі жоқ деп айтып жатады ғой аға. Біраз сырқаттанғаннан кейін жалпы адам біраз ойланады, толғанады. Осы кезде аға, өзіңізді қандай ойлар толғандырады, ойландырады аға? Мен енді 70-тің үстіне шығып кеттім. Сырқат, ауыр болып тұр. Әрінісі ойланасың, финишке таянып қалдық. Әсіресе мына менің бір мәңгілік досым бар еді, несіпбек айтұлы деген. Жақында дүние салды ғой. Иә, иманды болсын. Соның қазасы да жаныма басып, алдында ғана мен келіп, осы күйге мен көңілім сұрайын деп кіріп кеткен. Барғаннан кейін үш күннен кейін құлап, инсульт деген пәледен оңалмады. Ойлайсың, бұрын көп жаздым. Қазір жазуды да қойып тұрмын. Өйткені жазуға да көңіл күй керек. Сау адамның көңіл күйі керек. Ол болмағаннан кейін жағдай қиын. Осы үйде отырамын, өзім сияқты жігіттер келіп сұхбат сұрайды. Мен енді өзімді орын телевидениеде, радиода көп істеген адаммын, тартынбаймын. Сұраған сұхбаттарын беремін. Өткен күндерді, өткен жылдарды аға ой елегінен өткізген кезде қай кезеңдерді жиі еске аласыз? Не нәрсе жиі ойға оралады? Мен жиырмасыған теледидарынан бастап жұмыс істеген адаммын. 8 жыл, 9 жыл бар жалынды жастық шағымды сол теледидарға бердім. Сол кезді жиі еске аламын. Өйткені құтсыздап тұрған кезіміз, отқа салса да, суға салса да қойып кетеміз. Қолдың келгенше істеп беріп, әсіресе сол кезең ыстық көзіме. Енді одан бергі жерде де теледидарда жұмыс істедім, Қазақ теледидарында 8-9 жыл. Радиода директор болдым 4 жыл. Соның барлығы адамның қайратты өмір өткен жерлер ғой. Сол кездің бәрін еске аламын. Бірге қызмет істеген жігіттерді еске аламын. Жақында ғана Республика күні мерекесінің қарсаңында Жүрсін аға Отан орденімен марапатталдыңыз. Өзіңізді ұлттық арнаның атынан құттықтаймыз. Енді бұндай марапаттың түр түрін алдыңыз ғой сіз. Дегенмен бұл Отан орденінің бір өзінің салмағы бар шығар. Марапаттың түр түрін алдым, мәселесі осы. Сырқаттанып қалғалы бері мен құрмет орденін алдым, парасат орденін алдым. Енді кеше Республика күнінің құрметіне президентіміз тоқаев Отан орденімен марапатты. Бұл аса жоғарына кіреді. Енді оның салмағы ауыр, соған лайық болу керек. Кішкене құлшынып жұмыс істеу керек. Шағым қойғанша жұмысты да атқарып жатырмын. Менің осы отырып сұхбат бергенім өзі жұмыс қой деп ойлаймын. Бізге келісім беріп осылай сұхбат бергеніңіз үшін аға алғысымызды білдіреміз. Көп көп рахмет. Жүрсін аға, жақында ғана айтысқа көрермен ретінде барып келдіңіз. Оны ел жұртыңыз көрді, біраз жылы-жылы тілектерін жаудырып жатыр өзіңізге. Үнемі сізді айтыстың жүргізушісі ретінде сахнадан көретінбіз. Енді көрермен болып барған қалай екен аға? Жігіттер қоймай, арба маман қызып алып барып, дәстүрлі өнер театрында отырғызып қойды. Жюри мүшесі болып көрдім. Енді әрине бұрын басқарып, билеп болған адамға кішкене қиындау. Бірақ енді өмір тоқтап қалған жоқ қой, жастар келе жатыр артымда. Солар
Kayıştır yeter de batıp para yedir. Ertek de mantık olsa 11-12 günü altın dombara deyken yılda dəsirli sayısımız var. En dödülü ağındardım. Yıldık korkunda ayıtsız soğun barayın de otırım Astana'a. O yüzden de yürüdüm töre ağası retinde katsamın. Barmayın desem. Özüm yürünük bağın derseğe barınla gelet. Olsun da icağday. Körürmen retinde köpün derseğe kıydı konum tılmaya alat. Bırak tınış oturu vırık. Köp soğun bağı vırık. Sol tertip saklap. Oturamın. Айтысқа көрермен ретінде барып, көпшіліктің ортасына шығып жүргеніңізге қарағанда, енді ем-дом біраз нәтижесін беріп жатқан сияқты. Жалпы толықтай айығып, сауығудың мүмкіндігі қалай болып тұр, жүрсін аға? Толықтай айығып, сауығатын түрім жоқ. Мен екі аяғымды да кішкене шырпыды. Хирургтер аяғымды тең басып жүре алмайтын боп қалдым. Osağın da kanağıtlı oturmuş. Allah savuşluğun berse elde var. 4-5 yıl otanımın ortasında jüretirsem deyim. Oylarını bayt etirsem deyim. İsteytin çerevlerimi tendir atırsam deyim. Şimdi onu Allah bilet berlağına. Biz ğımırınızdın uzak boluğun tilemiz, Jürsin ağa. Kengi kezdere, sizden jazgan ölengderiniz, ğalamtorda, əlümettik jellerde, türlü parakşalarda көпшілік арасында кеңінен таралып жатыр. Бір тыңдап отырсам, өзіңіз оқыған сияқты болып көрінесіз. Енді бір дұрыстап ден қойып тыңдасам, басқа адам оқығанын байқаймын. Мен де айтайын саған. Кейде өзім таң қалам. Менің өлеңдерімді менің атымнан оқып салып жатыр жігіттер. Оған не себеп болып отырғанын өздері біледі. Менің досым салатын жігіттер бар ғой. Солардың даусымен оқылады. Менен рұқсат сұрап отырған адам жоқ. Ne bileyim yarım paydan ayık, salayık. Şimdi de ayık deyip. Sosun. O bana en cevatka meni de yok. Bırak bunu okuyuştuysa. Tıptı meyinin ölüyonma mı söylüyorum dört salıp getir meni hatımda. Soğan karnım aşık olaydı. Ay bunu ne olay yaptı mıyım ben de. Bilmem. Köp ölüm verimden salınıp yatkan. Basma söz betinde de. Şıkıp yatır. Оған істейміз. Оған да шүкір деп отыра береміз. Енді жаңағыдай бір менікі емес дүниелерді менікі деп салғанда қарным ашып қалады. Жүрсін аға, өзіңіздей ақын ағамыздың үйіне арнайы келіп отырғаннан кейін осы сұхбаттың аясында бір өлең сұрамасақ болмас. Бір өлең оқып берсеңіз. Мына біздің осы тұрған жеріміз Ленин көшесімен Қарасай Батыр көшесінің қиылысы ғой. Үйіміздің тұрған жері. Сол жерде кезінде баспанам жоқта жүрген Қасымға да үй берілген. Қасым аман жолық па? Қазақ поэзиясында ұлы бет бір жасаған адам. Сол үйге Қасым қайтқаннан кейін ескерткіш тақта қойылған. Бұл үйде Қасым аман жолық тұрған деп. Кейін Ağla sapıran gözünde sol iç sındırdı. Sındırganı derin sındırdı. Sınbay, kalın kavrugası var. Orduna bir bank saldı. Sonun son kasından bası kavrugun kasına varıp eskeri stakta koydu. Bu iyice kasmamın zolup durgan degen. Bu benim canıma kattı battı. Сонда жазған өлеңімді оқиын. Ақынның үйі немесе Қасымнан жолықтың үйін қирату деген өлең. Дегені қайда басылды құйын ақылым жетпей ашиды миым Виноградов көшесіндегі қиратып жатыр Қасымның үйін. Қайтейін кем бақ Астана сені қиналып тапқан баспанасы еді. Тиетіндей ақ басқаға себі қиратып жатыр Қасымның үйін. Қиналып тапқан баспанасы еді. Шақырда шұқыр шаққан дейнегін, ажалдың сездім ақпандай лебін. Біртіндеп сөгіп қабырғаларымды, кеудемді бұзып жатқандай менің. Жерді құрғаудың кешік терезесі, қирады сынды есік терезесі.
Сәби жылдардың бесігі де бар екен сонша бесіктенесі. Шашылды жерге шамдары сыңғыр, тағы да үйсіз қалдары сыңғыр. Қиратып жатыр қасымның үйін, қатыге жандар қолдарың сыңғыр. Жүйрігімеді жүр көшіндегі, бауырын жазып бір көсілмеді. Қиратып жатыр қасымның үйін, біздің үй соның іргесіндеді. Деген өлең жазып едім. Оған Серік Қалиев деген. Бауырым, ән шығарды осыған. Көп жерде танымал болып кетті. Қазақтар да, қырғыздар да айтады. Рахмет, Жүрсін аға. Енді ел жұртыңызға, көрерменіңізге айтар бір тілек болса. Жақсы заманға аяқ басып келе жатырмыз деп отырмыз. Әділетті Қазақстанға, жаңа Қазақстанға. Соның барлығы өздігінен болатын нәрсе емес. Ол елдің жұрттың талпынысымен, қажырлы еңбегімен келетін нәрсе. Бәріңізге әділетті Қазақстанда өмір сүру бақытын тілеймін. Бәріміз жылдар бойы аңсаған, армандаған жаңа заман. Оны көргенде бар, көрмегенде бар. Сол заман баянды болсын, ғұмырлы болсын, тәуелсіздігіміз тұрақты болсын деп бәріңізге соны тілеймін. Бізде өзіңіздің амандығыңызды тіледік. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Уақыт бөліп бізге сұхбат бергеніңіз үшін көп рахмет аға. Жарайды. Қымбатты көрермен, біз Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, ақын Жүрсін Ерман ағамызбен әңгіме өрбіттік. Ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер.